Облыстық тарихи-өлкетану музейінің әзірге мұндай шағын көрмелерді де өздерінде өткізуге мүмкіндігі жоқ. Ғимарат ескі әрі тар, ал жаңа ғимарат мемлекет пен жеке кәсіпкердің әріптестігі арқылы биыл салынуы тиіс. Облыстық өнер музейінің көрме залына қойылған бұл түбіт шарқаттар Орынбордан, алайда қазақтың тарихымен байланысты. Орынбор жеріне келген қоныстанушы орыстар қазақ ер адамдарының жұқа шапан киіп жүргеніне таң қалып, мынадай қыста қалайша олар мына үскірік аязда тоңбай жүр деп таң қалған екен. Таң қала келіп, шапанның ішіне түбіттен тоқылған жағы кеудешелер, шалма дегенде түбіт шұлық біздің ата-бабамыз киген ғой. Соны көрген кезде олар ешкін түбітінің соншалықты жылы екендеріне көзі жетіп, содан кейін енді орыс казачкалар деп айтамыз. Солар енді оған бізде енді қалың қылып тоқылса, олар әдемілеп, өрнектеп, әшекелеп тоқиып бастаған екен. 19-шы мәрте өткізілген бұйылғы көрме ерекше, көрші орынборлықтардың ерте ғасырдағы тұрмыс тіршілігімен де танысуға болады. Тарихи аңыз деректер айтылады. Ал тағы бір көрме залында жергілікті шебер қолдар бұйымдарын сатуға қойған. Ұлттық бұйымдар үйде қажет нәрселерді болды. Мынандай көсе, мынандай мына көз тимес деп айтамын өзім, или тұмарша, босаға іліп, бөлмеге іліп, кроваттың қасына кішкентай баланың, бұл әрбір жерде мына біздің қазақтың иісі көзі болсын деп сондай бұйымдарды істейміз. Мынадай ұлттық ет табақ, бәрімізде бешбармақ жейміз. Енді табақтың астына кейбірлер газет тастайды, күсілгі тастайды. Мен осындай өзім ұсынып, мына фетрден ет табақтың астына деген осындай бұйым. Көрген сайын қасымыздағы адамдардан бір нәрсе үйренеміз, өзіміздікі көрсетеміз. Осындай выставка жасап жүрген өзім ойлаймын, мына қалалық адамдарға, біздің тұрғындарға жақсы нәрсе. Мереке қарсаңында қыз келіншектерге қолдан жасалған әшекейлер, тұрмыстық заттар, сәндік бұйымдар таптырмас сый болары анық. Көрмеге қатысушылардың айтуынша олардың бағасы аса қымбат емес. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәуір.